Қанша глобал бар примерно? Уже 200-ден асты. Прям потолок қой негізі ше. 2016-та бірінші кофехананы аштық. Андай айтады ғой, шымкенттіктер шустрый болады деген ше. Сол негізі шын ба? Азанғы сағат 4-те тұру керек. Сөйтіп 6-та уже офисте боласың. Лень двигатель прогресса деп айтады ғой. В отличие от многих франшиз, да, наша франшиза, она приносит прибыль. Барлықтарыңызға ассалаумағалейкум, қайырлы таң, түн, кеш. Бізде бүгін қонақта Аят Азимов, Global Coffee'нің сооснователі. Қалыңыз ғой? Жақсы, рахмет, өздеріңіз. Андай бір түрлі қобалжып отырмын негізше. Қобалжыма? Зато на свежем воздухе, все в эко-стиле, даже курочки бегают. Конечно, андай домашний стильде істеп отыр ғой, бәрін, чтобы лайтово было. Домашний уют самое главное. Подкаст андай емес ше, напряг ұстап, бүйтіп қиналып отыратын подкаст емес. Максимально на лайте, на вайпе сондай өтетін болады бұйырса. Все, қалыңыз қой, жұмыстарыңыз қой болады. Шүкір, бәрі жақсы, рахмет. Жұмыс істеп жүрміз. Күліп отырыңыз. Вчера вот с Ташкента приехал. Қалай барып кеттіңіздер Ташкентке? Жақсы, там тоже сейчас локации ищем. Ташкенттен ашылайын деп отырсыздар ма? Пока локация іздеп жүрміз. Бишкектен ашылып отырмыз уже. Да? Да. Грузия енді келесі. Грузияны сәуірде аштық. Енді құдай қаласа осы Бишкек, Ташкент. Тема. И дальше. Айкең білмейтіндер болатын шығар, мен негізі Айкеңде жұмыс істегем. Жарты жылдай да? Да. Примерно. Біраз уақыт нәрселерді бүлдіріп тастадық, я? Бүлдіріп тастадық, я. Айкең негізі мен жеке мобилограф болғам кезінде. Жарты жылдай жұмыс істегенбіз. Алдыңғы жыл болды ол, я? Иә. Айкең негізі прям красавчик адам ғой. Өзім негізі шынында қатты сыйлайтын адамдардың бірі болғаннан кейін бірінші қонақ қылып подкастқа Айкең шақырайын деген негізі ой болған. Вот. Примерно форматын айтып өттім, жеңіл форматты болатын болады. Global Coffee. Қазір қанша болды? Уже 200-ден асты. 200-ден асты. Прям потолок қой негізі ше. Қазақстан бойынша? Иә, Қазақстан бойынша ғой енді барлығы. Біреуі ғана Батумиде, қазір біреуі сол Бишкекте ашылып отыр. Қазақстан бойынша номер 1 болып тұру, получается, қазір. Басқа ближайший кофеханалар ішінде, фастфудтардың ішінде бірінші орындамыз. Вау, кайф. Осы негізі көбісі ойлайды да, Global Coffee'ні андай бір иностранный бренд деп ше. Бәрі айтады, шетелден келген не ғой, компания ғой деп. Көбісі қайықта Global Coffee негізі басталған? Енді біздің негізі бастап қойымыз сондай болған. Шетелге шығу, сол үшін бір международный бренд болсын деп. Негізі мен сол Литвада оқып жүрген кезде, шетелде оққам. Starbucks бойынша дипломны жұмыс жазғам да мен. И сол кезде уже ой болған кофейня ашу. Сонымен бұл жерге қайтып келгеннен кейін біраз жүрдім, палатада жұмыс жасадым, кейін ТШО-да жұмыс жасадым. Сол кезде досым Мақсат кофейня ашайық деп келді. Соны көрейік дедік, бір франшиза алдық, одан кейін Сәлем деген бренд шығардық. Енді ол кезде андай прям национальный стильдегі көп нәрселерді онша қолдамайтын еді енді. Қазір ол кезде ондай тренд жоқ. Ондай тренд жоқ еді ол кезде. Кейін басталып кетті. Бірақ біз сол направлениеден барамыз деп жүрген кезде басқа елдерден келді, франшиза беріңдер деп. Сонымен Қырғызстаннан келген балдар айтты, біз Сәлем деп алатын болсақ, бізде Салам кофе деп ашайық деп айтты бізге. Сонымен біз айттық, ондай болмайды, бренд единый деп айттық. Сонымен олар отказ берді. Содан кейін біз ойлануды бастадық, может быть, сол какой-нибудь международный бір бренд шығарамыз ба, что басқа елдерге. Международный қылып па? Иә, өйткені бұлай нарықты алып қарайтын болсақ, Қазақстанның өзінде 20 миллион халық болатын болса, бүкіл орталық Азияда, Түркия елдерді алғанда, уже 100 миллионнан асатын халық бар. Сол үшін уже ол более серьезный рынок. 100 миллионнан асатын болса. Вот таргет сол рынок қой негізі біздің главный
не осы ближайшие 5 лет осы түркі елдерде ашуда там. Ну, Түркиядан басқа елдер мысалы. По сути, басында негізі Шымкентте басталды бәрі. Иә, барлығы осы жерде басталған. Мегапланеттен басталды. Бірінші кофехана сол жерде ашылды. Островок ретінде. Одан кейін Момышұлы көшесінде Адана кафесінің қасында. Ары қарай кете берді, уже басқа қалалардан аштық, ауылдарда аштық. Дегенше. Сол негізі шын ба? Сіз көп адамдармен сөйлесесіз ба? Басқа региондармен салыстырғанда. Басқа региондармен салыстырғанда ма? Біздікілер андай бұзық болады деп айтады ғой. Жоқ, бұзық емес енді. Бірақ пысық болатын енді рас деп ойлаймын мен. Тек Шымкентте емес, бірақ Ақтөбенің жігіттері андай бизнеске жақын болады. Енді қалай айтсам екен? Шымкентте өскеніңіз сізге сауда саттық енді бізде сауда ғой осыны. Мысалы, егер солтүстікте, там батыста алатын болсақ, ол қалаларда, ол региондарда кішкене басқаша да, ол там крупный предприятиялар бар, крупный заводтар бар да, там мұнай өндіретін заводтар бар. И айлықтары как бы әжептәуір жақсы да. Сол үшін там күніне жетеді. Бізде енді ондай крупный предприятиялар бар деп айта алмаймын. Былай на пальцах пересчитать можно деп айтады ғой. Там Химфарм бар тағы бір. И, соответственно, там дополнительно бір нәрсе істеу керек та. И тек бізде емес, мысалы, Алматыда да андай пысық жігіттер көп. Тоже жақсы қабілет деп ойлаймын енді. Не, қазір сол пысық жігіттердің арасында, пысық қыздардың арасында андай бар да. Көбісі студент болып отқан еді. Көбісі универге түскісі келмейді негізі. Бәрі ойлайды, зачем поступать в универ, если я могу просто в это время работать и набирать опыт деген сияқты ой келеді да. Соны не ойлайсыз, жалпы? Ну, это мен ойлаймын, это недалекое мышление деп ойлаймын. Оқу маңызды деп ойлайсыз. Иә, ол как бы сондай бір уақыт бар да, мысалы, мектепті бітіргеннен кейін сол 4-5 жыл университетте оққанда, там даже универдің өзінде де қатты білім бермейтін болса, бірақ кітап оқып, сол периодтың ішінде көп білім алуға болады да, ол бір. Екіншіден, нетворкинг, там сол класстастармен, группаластармен уақыт өткізгеннен кейін уже таныс біліс болады. Қазір біздің кезде енді даже бизнес болсын, басқа сала болсын, нетворкинг решает деп айтады ғой. Иә, сол үшін мен ойлаймын, міндетті түрде жоғары білім алу керек. Жұмыс істеуге уақыт жетеді. Мысалы, 4 жыл үнемдеймін деп, мысалы, бір бизнесті или там басқа сала болсын, қоюға 10 жыл кету мүмкін да. Мысалы, 4 жыл оқып, 2-3 жылдың ішінде просто бәрі асығады ғой. Тез-тез успешный болсам, тез-тез там Инстаграмнан көріп алады әртүрлі. Енді Ламборгинимен жүрген жұрттарды да біздің. Что-то менде деп. Зачем учиться? Уақыт жоқ. Ну, окей, хорошо. Асығып, там, успешный болып кетеді. Ну, зачем быть успешным, если там ты можешь оказаться невежественным деп айтады ғой. Мысалы, бір банктен ақша ұрлаймыз деп, бір пиццерияны сатып алады да. Күйеу. Вуди Алленнің киносы, по-моему. Сонымен анау пиццериядан банкке подкоп жасайды. Әйелі, как бы, под прикрытием болған үшін пицца сатады да. И, короче, пицца ма или печенье ма бір нәрсе сатады. Сонымен банктан ұрлайым дегенше, мына жақта бизнес жүріп кетеді да, короче. И байып кетеді, короче. Бірақ өздері оқымаған да, мысалы. И байып кетеді, там действительно богатый, но неинтеллигентный болып қалады да. И адамдар алдап жүреді, там, ну, короче, айтқанда смысл, как бы, это, я забыл, как называется этот фильм.
Ну, смысл в том, что когда успех тоже сваливается на голову так быстро, это тоже не всегда хорошо, да? Определенный бір опытпен келу керек та любой нәрсеге. Естимін андай көп лотерея жеңетіндер мысалға ше. Олардың барлығының соңында, короче, историясы неприятно заканчивается дейді. Где-то 90% жұрттар, которые лотерея бір жерден бір приз жеңіп алған, крупный сумма, обычно айтады ғой, барлығы қарыздарға одан бетер кіріп кетеді деген секілді. Easy come, easy go деп. Не, ондай болмас үшін не істеу керек? Қандай білім алу керек деп ойлайсыз? Жоқ, негізі енді любой басқа түскен нәрсені көтере алу керек та. Ол қиыншылық болсын. Өйткені қиыншылықты көргенбіз ғой енді. Біраз қиыншылық көргем да өзім. Қиыншылық болсын, или там байлық болсын, там басқа болсын. Айтады ғой, Алла адамға көтере алмайтын нені сынақты бермейді деп. Ну, любой нәрсені көтере алу керек та, достойно. Достойный жігіттер. Достойно қиыншылық болсын, там байлық болсын, успех болсын, көтере алу керек. Негізі қазір шынымен көп. Оған сразу келе алмайсың да, это как бы тоже жизненный опыт. Мысалы, егер 22-23 жасар балаға әлі университетке бармаған балаға байлықты бер, крышасы кетіп қалады да, мысалы. Шынымен ғой, миллион доллар бер, ол өмірде сондай екен, жеңіл келеді екен деп. Оны бағаламайды да басына. Оны бағаламайды да. Я бағалай алмайды. Ал егер там со временем бір определенный жизненный опыт өтіп, там барлығы уақытылы болатын болса, онда уже бағалай біледі да оны. Короче, асықпау керек та. Асықпау керек, конечно. Не надо спешить никуда. Сіз жаңа айттыңыз ғой, қиыншылық деген сияқты. Сізде де сондай моменттар болған ба, когда қазір сізде құдайға шүкір бәрі нормально, компания растет, процветает, андай қиын кездер болған ба, когда ақша жоқ болып қалған, қатты қиыншылық көрген. Просто көбісі ойлап қалуы мүмкін да, то, что Айкең там сұмдық бай отбасыдан шыққан, бір байдың баласы, бір жағдайын түсіп тастаған. Мысалы, мен 90-шы жылғымын да. 90-шы жылдан өткендер енді ол кезде көп адам қиналған ғой енді. Біз негізі, менің поколениям, біз кризисный адамымыз ғой негізі. Өйткені мен 90-шы жылы туылған болсам, 91-ші жылы кризис басталды. Дұрыс па? Совет одағы там развалился. 1997 жылы 97-98 жылдар бірінші классқа барғанда тоже кризис болған. По-моему, бірінші девальвация сол кезде болды. Одан кейін 2007-те 2007-2008-де оқуды мектеп бітірген кезде тағы бір кризис болды, финансовый, мировой финансовый кризис болды. Оқуды бітірген кезде, уже университетті бітірген кезде 2013-2014-те тағы бір шок болды. Черный вторник деп айтады ғой. Девальвация болған кез. 150-ден 180-ге секірген бірінші рет. А так 150 деген курс стабильно тұратын курс еді ол кезде. Именно сізде болған моменттер ше? Қандай қиыншылық? Енді бұлай болған. Егер өзім туралы айтатын болсам, сол 2000 енді бұлай прям бай тұрмағанбыз. Папам енді кәсіпкер. Там газ вода сататын еді, неде северде. Мамам көмектесетін еді. Негізі мамам инженер. Сонымен 2007-те бір магазин соққанбыз, и банкрот болды. Папа банкрот болғаннан кейін, как раз мен оқуға кететін кезім ғой, примерно. И ол кезде де негізі выбор болған, уже ақша жоқ вообще. Сонымен мен грантқа түстім. И выбор болған, или сабақ оқимын, или жұмысқа кірем да. Тоже, как бы, үйдегілерді айтқан, может, жұмыс жасап, кейін оқуға кіресің ба дейді, мысалы. Енді мен оқу алайын деп айттым. Сөйтіп грант бергеннен кейін уже кішкене қарызға батып,
там папа машинасын сатып, ол кезде Волга болған, ГАЗ-3110 деген. Сол Волгасын сатып, там оқуға жіберді мені. Сол только общежитиені төлеген. И уже 4 жыл сол сабақ оқытқан кезде, өйткені мен Европада оқыдым, ол жерде non-EU student деген как бы понятие бар да. Егер не европейский студент болсаң, жұмыс табу қиын да. Практически невозможно. Сонымен жұмыс жасамадым. Тек жазда келгенде үйге келетінен, жұмыс жасайтынен. Мамам химфармаға жұмысқа кірді, инженер болып. Папам бір жерде басында сторож болып істеді, кейін кредитке машина алып, там таксовать етіп жүрді. И соның арасында келіп кететін едім мен. Сөйтіп оқуды бітіргеннен кейін Польфарма группта жұмыс істедім Польшада. Польфармадан кейін палатада кішкене жұмыс жасадым. Ол кезде стажер болғам, ақша төлемейтін еді. Тоже кешке таксовать етуге шығатын едім, кредитке машина алып. Уже үйленген кезім. Сөйтіп уже Атырауға кеткеннен кейін ол жерде ТШО деген компанияда жұмыс жасадым. Вахтада істедің бе? Вахтада, иә. Вот сол кезде более-менее там әжептәуір айлық төлейтін еді. Соның өзі жетпейді да, и еще жұмысы қиын да. Азанғы сағат 4-те тұру керек. Сөйтіп 6-та уже офисте боласың, таңғы 6-та офисте жұмыс басталады, кешкі 6-ға дейін. 12 сағат. 12 сағат, и 6-та тағы сағат 7-ге дейін неге общагаға барасың. Расстояниялар ұзақты бір-бірінен. Шаттл автобустармен жүретін едік. Сөйтіп тамақ ішесің, уже ұйықтау керек та, как бы сондай жұмыс та. И без выходных. 28 күн без выходных. Тек воскресенье күні короткий день 8-ден сағат 2-ке дейін ба, 4-ке дейін ба жұмыс жасайтын едік. Уже есіме шығып қалды. Вот, сонымен бірақ бизнесті бастағаннан кейін сразу жұмыстан шыққан жоқпын. Уже стабильный доход түсе бастағаннан кейін жұмыстан шығып полный бизнесқа кеттім да. Қазір жоқ. Андай бір айтатын едіңіз ғой, бір таксист па біреумен әңгіме айтқанда ақша болмай жатқан кезде бір машинаңыз жылжып кеткен бе қай кет? Иә, таксист емес ол. Негізі таксовать етіп жүретінен, бірақ есімнен шығып таксовать етіп жүрген кездер, сонымен бір Қанат деген жігіт өткенде айтады да, сен мені бір рет алып барғансың неге дейді, Айна базарға. И анау вахтаға кететін кезде межвахтада продуктыға барғам, продукт алуға. И неде парковкаға қойдым машинамды. Сөйтіп сол жерде балдар қатты ішке қойып қойдың машинаны, кішкене артқа бер деп айтты. Сол үшін андай ақыл үйрететіндер ұнамайды да маған ше. Өздері сұрамаған кезде ақыл үйрететіндер бар ғой. Өзің ақыл сұрап келсең біреуден, ол басқа әңгіме да, саған біреу ақыл үйретсе. Мен сол үшін біреуге өзім ақыл үйретпеймін, үйт-бүйт деп айтпаймын да. Егер ақыл сұрап келсе, мен өзімді ойымды ғана айтам да. Сол үшін там бір жерге машинамды қойсам, жоқ былай қой, үйтіп қой, бүйтіп қой дейтіндер маған ұнамайды да. И сәл артқа бер дегеннен кейін, менен үлкен екен, ладно деп артқа бергенде ана заднийде қалып кеткен. И так ақша жоқ. Соңғы ақшаға продукт алайын деп тұрмын. Сөйтіп Р-да қалып кеткен. Покупка жасап жүрмін. Бір кезде микрофонға айтып отырды. Там ол кезде 256 еді. Hyundai Elantra деген машина. 526 деп айтып отырды. Микрофонға. Hyundai 526, машина на проезжей части уберите деп айтып отырды. Енді 526 менің машинам емес қой деп жүрмін дальше. Сөйтіп бір кезде Hyundai 526 машина в аварийном состоянии дейді да. Сөйтіп просто тексере салайыншы, цифралары менікін дейді, бірақ 256 емес та. Шықсам, ана артқа кетіп бар бір ол кезде 55-ка негізі жаңа машина еді. Енді шыққан кездер, иә. 55-каны барып соққанда өзі, машинаның өзі. Сөйтіп сори дедім. Жоқ, Костоправқа алып бардық, короче. Ол да нормальный жігіт екен. Сөйтіп кетіп баратырмыз. Костоправқа машинасын тастадық та, сөйтіп мен айттым, апарып тастайын дедім. Жолда кетіп баратырмыз. И енді не то чтобы там жалоба емес, просто как бы әңгімелесіп қалдық, нормальный жігіт екен да ол да. Сөйтіп вот сол, и так қиналып жүрген кезде еще машинамды соғып алдым, елки-палки деп айтып отырмын да оған.
ничего, уайымдама, шығыс болмай кіріс болмайды деп айтқан еді да. Содан кейін в принципе бизнеста жүріп кетті, там туда сөйтіп мен ойлаймын, блин, дұрыс айтқан сол жігіттер. Так что сондай бар екен, сондай шынымен сондай бар екен. Так что шығыс болып қиналып жүрсеңдер. Скоро кіріс болып қалса қатты уайымдамаңдар, переживать етпеңдер, болып тұрады ондай. Барлығында болған. Негізі Айекең қасында жүрген адамдар білет та, Айекең нереально қатты пахыр ше. Жаман ерте тұрады да, и шаршамай жұмыс істей береді кәдімгідей. Қасына жүрсең кәдімгідей выматываешься. Не, Грузияда бір кезде жүрген кезде Айекеңмен постоянно біргеміз. Азында ерте оятылады. Нұрғыл кеттік. Барып 10 000 шаг жасап қайтамыз. Мен де таңғы сағат 6-та особо шаг жасауға желание жоқ. Сөйтіп кеттік дейді. Азында сөйтіп күнің басталады. Сөйтіп кетесің. Менің түсінгенім енді как бы көп жұмыс жасағанда просто эффективно жұмыс жасау керек екен. Эффективно жұмыс жасап, как бы делу время потехи час дегендей. Бірақ жалқау болмау керек екен да. Как постоянно там движениеде болу керек, өйткені қазір енді сондай заман ғой, когда там надо за здоровьем следить, там правильно питаться, правильно там, ну енді сен пока жассың ғой енді, бірақ 30-дан асқаннан кейін там витамины принимать, там достаточное количество движений делать. Өйткені не үшін оказывается біз көп қимылдауымыз керек, как бы эволюционно сондай предрасположен екенбіз да, өйткені біз там 300-400 жыл алдын тек еңбек, даже 300-400 жыл емес, что там 100 жыл алдын еңбекпен таза жүріп, қазір сияқты фриланс деген жоқ. Фриланс деген жоқ, бір жерде отырып еңбекпен күн көргенбіз да. На лошадях, где-то там на поле мы работали, но всегда двигались. А сейчас сидячий образ жизни, он только вредит. Даже біз, ол как бы научно доказан нәрсе ғой, біз ТШО-да жұмыс жасаған кезде бізде андай плакаттар болатын, что сидячий образ жизни, он сильно вредит здоровью деп. Сол үшін всегда в движении надо быть. Көріп жүрміз ғой, мысалы там нелер, Арнольд Шварценеггер сияқтыларды да, мысалы не деген денсаулықтар до сих пор мықты, хотя 77-ге келген адамдар да. Ну, по сути, да, просто қазір көп, соны түсіне бермейді. Қазір тем более фрилансовый жұмыстар көп, айтишниктер көп, бәрінде сидячий образ жизни, работы в целом. Көп айтишниктерді білем, неге тренажерға барады, тоже пашут, как бы жұмыс жасайды, но это от человека зависит. Конечно, легко рассуждать, когда там, допустим, в жизни более-менее все спокойно. А когда там ақштау керек болған кездерде, там сен оны ойламайсың, ну ты как бы в любом случае в движении, да, бываешь. Вахтада жұмыс істеген кезде там көп отыратын едім, сол кезде салмақ жинаған мысалы 90-92 кило болатын едім. Действительно андай пухленький болып жүретін едім да. Сөйтіп уже кейін соны чисто питаниемен азып кеттіңіз де қайтадан? Питание, сол пешком көп жүріп, там шаги наматывал. И уже весті стабилизировать еткеннен кейін уже спортзалға қатысып басым, спортзал. Неше анау мысалға жалқау болмау керек деп жатсыз ғой ше? Қазір көбісінде білет та примерно не істеу керек екенін, жұмыс істеу керек екенін бәрін түсінеді, но көбісі прям еріне ма, жалқау бола ма, сондай бар да. Содан қалай арылуға болады? Нет, жалпы, как думаете? Лень двигатель прогресса деп айтады ғой, это шынымен сондай. Просто здесь как бы не нужно быть ленивым в каком плане? Вот жұмысты эффективно жасау керек. Можно там 20% времени в неделю уделять работе и зарабатывать там условно там в неделю работать 10-12 часов и зарабатывать намного больше, чем там кто-то работает по 40-50 часов, да, допустим, в неделю. Вот. Ол басқа нәрсе. Бірақ с собой не надо быть, да, ленивым, мысалы, там кейбір достарым, мысалы, жүр пешком, ана жерге пешком барып келді, ой, пешком қойшы жүрмейік дейді да, мысалы. Хотя бізде не деген керемет погода, мысалы. Жазда алмайтын болсақ, сол июль, сол шілде, тамызда алмайтын болсақ, басқа уақытта, даже қыста қатты суық емес қой бізде, пешком спокойно жүруге болады. Да, қыдырып жүру. Там прогулкаларға шығып, там дендропаркқа шығып. Енді мен өзім не люблю бегать, да? Там в этом плане я ленивый, соглашусь. Ну, пешком жүруге ерінбеймін да.
Негізі И Шымкентте, это тоже как бы своего рода медитация ғой. Постоянно там бір нәрсені анализировать етуге, ойланып жүруге, да, это очень удобно, чем на месте сидеть и обдумать какую-то проблему. Лучше пройтись пешком и обдумать эту проблему, да. Тем более қазір Шымкентте бүкіл жағдай істелініп отыр, по идее, Да, қазір не деген дорожка салынды қазір. Велодорожка бар, андай жүретін дорожка бар. Неше қалай ерінбеуге болады, вот жұмыс істеуге. Мен өзім жағыма қатты еріншек адаммын ше. Именно жұмысқа келгенде да. Как можно не лениться и делать? Я понимаю, то, что қазір жұмыс істеу керек. Ол жерде енді дұрыс мотивация болу керек та, как бы любой істеп жатқан жұмыста перспективаны көру керек. Вот это нам дает двигаться дальше. Вот если мы, да, вот если мы в своей работе видим перспективу, что вот эту сферу можно развить там, ну как вот, допустим, меня мотивировало то, что бір кофейняны ашқаннан кейін мен көрдім, что это можно не только сотнями, тысячами открывать такие кофейни, потому что это достаточно рентабельный бизнес, чтобы его как бы открывать много. И кофейни чем отличаются? Вот кофе чем отличается? Кофе как продукт, чем он отличается от другого общепита? Тем, что кофе можно пить каждый день. Да. И из-за того, что ты его пьешь каждый день, ты каждый день бургеры не покушаешь, каждый день пиццу не поешь, каждый день лаваш не поешь, да? Ну, кофе ты можешь выпить каждый день. Правильно? Су сияқты да. Су сияқты, да. Сол үшін көп ашуға болатынын көріп, я подумал, вот это меня мотивирует каждый день там просыпаться и открывать больше и больше, да? Сол маған мотивация болды. Сол и любой салада сөйтіп развивать етуге болады да, мысалы там блогерлікті таңдайтын болсаң, сен уже көруің керек та, қандай сенде мысалы. Ты должен смотреть не просто там как блогер, там тут буду зарабатывать, а позиционировать себя как медиаресурс, который будет влиять, там, как, допустим, твое мнение будет влиять на мнение, или твой обзор будет влиять на то, чтобы в определенное заведение, которое ты сделал обзор, туда придут люди, да. То есть тут надо подходить более объем. И ты к этому должен стремиться. И когда ты видишь вот эту как бы свою большую цель, это уже тебя мотивирует, чтобы придумывать что-то новое. Потому что путь в 1000 миль начинается с одного шага. Поэтому ты должен вот эту большую свою цель видеть и к ней просто мелкими шагами идти, и все. Перспектива, короче. Перспектива, да. Да. Вот сол мотивирует. Бүгін... И еще одан басқа мотиваторлар бар, чтобы не лениться, допустим. То есть мы как бы... Чему мы не ленимся? Когда мы хотим зарабатывать, мы не ленивые. Ради денег мы там определенные вещи можем... Қарның аш болса жүгіресің. Да. А там, мысалы, просто чтобы там пробежаться или пройтись, допустим, да, там же тебе денег не принесет. Да. И какая там мотивация, какая там перспектива, да? Нету. Но там уже другое. Там здоровье, допустим. Просто важность түсіну керек, да? Да, то есть там, когда ты понимаешь, что ты, сидя на месте, там, мало двигаясь, начинаешь уже там жиром заплывать или болеть там какими-то болезнями, ты уже начинаешь понимать, что надо, оказывается, двигаться, да, там, походить. Это уже мотивирует со стороны здоровья. Потом часто такое бывает, когда ты много работаешь, ты перегружаешься, и нужно как бы перезагружаться, да. И для этого некоторые там идут в горы, да, там поднимаются. Сіз не істейсіз ондай кезде? Тоже вот пешком жүрем, там трассаға машинамен шығамын да, мысалы. Я вчера на трассу съездил, мыслями собраться, там, подумать. Вот. Расслабляет негізі. Вот так расслабляются люди. Ну, сол. Қалай гранд ұстайсың ондай? Чтоб слишком походять кетпей, и слишком расслабонса кетпейтін. Ол как бы со временем келген нәрсе шығар, өйткені басында как бы көп жұмыс жасайтын едім, да? Вообще там отбасыға көңіл бөлмей, короче, прям жұмысқа кіріп кеткен. А потом уже түсіне бастайсың, что в жизни важен баланс деген нәрсені, да? Жаңа осы подкастқа дайындалып отып қарадым, да? Негізі Global 17-ші жылы ашылды. Ну, как бренд. А да, так, бірінші кофейняны 16-та ашқанбыз. И қарадым да, қарасам 2021 жылы сіз пост салыпсыз да, Инстаграмға. Ол кезде бүйтіп жазып қойыпсыз. 63 кофе бара за 5 лет. И 2021-ден қазір 3 жыл өтті, қазір 2024-та
200 кофейня ашып тастапсыз, да? Это получается сколько? 200 кофейня болатын болса. Бізде карантин кезде көп ашылды ғой. Карантин кезде бізде косвенный конкуренция с кинотеатрами болған жоқ. Адамдар торговый центрлерге бармай, кофеханаларда болды, кофе с собой забирали, ресторандар жабық болды. И сол кезде біз франшизаны да көп сатып жібердік. Вот. А потом это все как бы набрало оборот. Это же всегда так. Вот, допустим, когда вот локомотив разгоняешь, вначале его трудно раскачивать, а когда он уже раскачивается, то там уже легко. Он просто по инерции двигается. Қазір қараса, получается, қазір 200 кофейня ашылған ғой ше. Сіздер жылына в среднем 45 кофейня ашады екенсіздер. Қазір осы жылы 100 кофейня ашамыз ғой. Мы в начале года поставили цель открыть 200 кофейн. В этом году мы продали больше всего франшиз. Қанша саттыңыздар примерно? Вот декабрьде 100-бен жабамыз, 100 кофейня сатқан боламыз франшизаны. Вот. Осы жылы рекордный жыл болды. В чем секрет сондай тез неге дамудың? Здесь секрет қандай? мен өзім ойлаймын, там не бывает там одного какого-то секрета или что-то. Я думаю, что это совокупность, как бы, да. Но самое главное, что в отличие от многих франшиз, да, наша франшиза, она приносит прибыль. В общем, сондай деңіз. Сондай, иә. Аят ағамызға ырза болатын Жаят аға. Андай, как можно быть таким скромным? Бүкіл андай таныстардың бәрі айтады да, Аят не деген скромный адам деп ше. Біздікілерге просто сәл бүйтіп iPhone 15-16 алып қалса болды, уже бүйтіп кетеді ғой ше. Как вы вот придерживаетесь сондай? Өзінше болып кетпей. В чем? Сондайды вообще ойланбаймын ше. Жоқ, шынымен ғой, бәрінде сондай ғой. Кейде өзімше болып жүремін ғой. 70-ка, 50-ка или даже приора болса біздікілер жер көтермей қалады ғой кәдімгідей. Жоқ, сол үшін айтып тұрмын ғой, как бы мы же это обсуждали, только что, наверное, Всевышний все дает как бы по мере того, как человек к этому готов. И через, енді сендер жассыңдар ғой, жастардың арасында, бізде жас болғанбыз дегенде. Бізде фантазия өткенбіз. Было время, когда мы там тоже где-то как-то ошибались, что-то не так делали, но самое главное, что человек менялся, трансформировался и становился лучше. Когда я первый раз услышал фразу «пытаюсь стать лучшей версией себя каждый день» дегенде, мен түсінбейтін едім. Со временем и эту фразу осознаешь, как бы, да? Вот. И с каждым днем просто, когда ты работаешь над собой, улучшаешься и понимаешь, что там какие-то понты человека не красят, а как бы... Нет, где надо говорить, да, допустим, не проявлять скромность там, тут как бы это вопрос уже там комплексов каких-то, да, то есть не нужно там комплексовываться, если нужно там добиться какой-то цели, да, тут уже скромничать не надо, тут, смотря о какой скромности мы говорим. Но когда там вот если говорить о хвастовстве, то это, ну, хвастовство человека не красит. Вот. А егер там біреумен танысу керек болса, жоқ, мен скромныймын, мен онымен таныспаймын, там, если это по делу нужно тебе, в будущем это пригодится, какой-то нетворкинг, чтобы сделать, но ты из-за своей скромности не подходишь к этому человеку и не знакомишься, то это как бы эта скромность играет тебе в минус. Это никто не оценит. Вот. Өзіңізді күшті нетворкермін деп санайсыз ба негізі? Жоқ, күшті нетворкер деп санамаймын, но я стремлюсь к тому, чтобы... Ну, нетворкинг, сейчас, конечно, это как бы уже избитая фраза болып қалды ғой, но я думаю, что это нетворкинг, это больше про отношения, да? Там, поддерживать отношения. И это раньше как бы люди очень хорошо понимали, предыдущее поколение. А сейчас нужные люди понимали, да? А сейчас как бы вот, например, среди нетворкеров вот Дамир Аманжолов, өте мықты нетворкер. Почему? Потому что он всегда там по каким-то знаменательным датам, там, если у меня день рождения или там какой-то праздник, он не забудет поздравить, он не забудет позвонить. Там, вот в этом, как нетворкера, мне это в нем нравится.
Есть другие нетворкеры, которые как бы, у них больше потребительское отношение, да, и я не считаю их нетворкерами, потому что, нетворкерами, да. Тут не потребительское отношение должно быть, а просто обычное человеческое отношение, когда ты поддерживаешь добрую, да, бір-бірімізді сыйлап жүруіміз керек, вот. И тогда там люди будут готовы прийти тебе на помощь, и ты должен помогать людям, да, это все как бы вот кармически, наверное, так работает. Ты кому-то помог, потом тебе помогли, вот так вот в жизни. Адамның күні адаммен деп айтады ғой. Негізі айтады ғой, үлкен ақшаның барлығы жұмыста емес, андай кофенің үстінде шешіліп табылады деп ше. Что думаете? Это вот, да, это хорошая фраза, кстати. Раньше не обращал на это внимание. Кофе, кстати. Да. Global кофе. Бизнес Зарабатываете большие деньги. Делается за чашкой кофе, а предпринимательство — это операционка. Это вот я видел у Жексена Васильевича. Он очень хорошо это подметил, конечно. Сондай шығар, да, действительно. Потому что даже один раз я слышал такую фразу, что очень большие деньги зарабатываются на воздухе. Есть таким, да? Не знаю, насколько это правда. Столько мы не зарабатывали, как говорится. Ойбай. Шынымен. Айттым, скромный, да. Не, шынымен. Мы же говорим, если мы говорим про очень большие деньги. Но очень большие деньги для всех разные же. Для меня очень большие деньги — это миллиарды долларов, да? Ойбай. А большие деньги — это миллионы долларов. Наверное, я так думаю. У вас большие деньги? Анау дуть тағыдай. Сколько ты зарабатываешь? По сути, не ғой? Қазір жастарға не істеу керек деп ойлайсыз, чтобы стать успешными? Вот. Все хотят этого. Все хотят я классных понимаю, тачек, что все хотят стать успешными, там Или не істемеу керек, чтобы стать успешным? Нет, и вообще тут как бы никто точного ответа, там, как стать успешным, тебе не даст. Да? Нету определенной формулы. Если бы это было бы, все бы этой формулой пользовались бы. Ян Топлестың бір выпуску бар, да, про успех. Я всем рекомендую посмотреть его, да. И еще нужно помнить, что у истории успеха всегда бывают скрытые факторы. Потому что на успех влияет много факторов. Это вот, допустим, на то, что сейчас столько людей пьют кофе, да, а вот 8 лет назад, когда мы начинали, люди натуральный кофе почти не пили, все пили 3 в одном. Да, допустим, особенно в Шымкенте. Да? Это был голубой океан для нас. Это экономическое, вот просто оказаться в нужном месте, в нужное время, это тоже очень сильно влияет на успех человека, да, то есть там очень много факторов. Экономическая ситуация страны, как бы, как она преуспевает. Можно, допустим, если внешне все плохо, можно хоть 24 часа пахать, да, но ничего не добиться. А можно как бы много не работать и добиться успеха. Это зависит очень от многих факторов. А как повысить шансы? Основной какой-то навык, который чуть-чуть повысит шансы. Ну, это основные навыки, которые там, чтобы человек как бы всегда оставался успешным, это вот работа над собой. Работа над собой подразумевает не только там физическое какое-то состояние поддерживать, но и, ну, как мы говорили, вот действительно знания, и не такие поверхностные, да, вот часто у нас даже, вот, допустим, в работе, в знаниях там не хватает глубины, да, вот это важно. Если вот есть там знания в определенной сфере, если ты суперпрофессионал своего дела с хорошими знаниями, который там поддерживает, вот, человек же должен быть успешным там физически, материально, духовно, да, вот если все эти как бы факторы человек будет учитывать и над всеми этими троими работать, вот, то получается, какой-то сфера таңдап, да, и там нужно глубокие знания, да, улучшать. Да, я думаю так. Ну, то есть там как бы все равно шансов, в этом плане шансов будет больше. Жаңа сіз айтып кеттіңіз ғой, 8 жыл бұрын кофе ішу особо не емес еді, тренд емес еді деген негізі. Тем более Шымкентте, да? Шымкентте бұрын вообще кофе ішпейтін еді біздікілер. Негізі сложно представить было раньше то, что в Шымкенте люди будут пить кофе.
потому что бұл жақта айтатын біздің әңгімелер андай ғой, кофе 800 теңгеге кофе алғанша 900 теңге кофе бір палау жеймін барды деген сияқты. Сол ғой индекс плова, да, который индекс плова означает, что мы все, ну, здесь в Чимкенте мы все измеряем, да, там, допустим, если мы где-то сидим в ресторане и там салат за 3000 тенге, человек начинает думать, я же плов жеймін ғой ол ақшаға деп, да, индекс плова есть, но как-то вот глобализация и молодежь, вот они как бы пересели на кофе сначала, да, трендсеттеры пересели на кофе. И после этого все пошло за ними. Андай бір маркетинговый прием болған жоқ па? Просто локация, дұрыс таңдалған локация. Кофеде маркетинговый ход это бесполезно. Если ты неправильно подобрал локацию, ты хоть что там делай, там ничего не пойдет. Получается, вы прям как-то само по себе, получается, получилось? То, что в Шымкенте все начали пить кофе. Жоқ, қазір қарасаң, үлкен шалдарда бәрі кофе ішеді. Ну, как бы мы дали рынку то, что ему нужно было, и дали это правильно, потому что если бы мы темный кофе бы делали, да, вот этот итальянский темные обжарки, то, может быть, это не залетело бы. Мы просто вот все сошлось, да, мы подобрали правильный вкус, правильную локацию, правильный дизайн-проект, правильную подачу сделали, а людям это понравилось, люди это оценили. То есть, если это рынку нравится, вот как Адиль Тасболатов очень интересную фразу один раз сказал, ну, это можно как бы и с ценой, да, там, допустим, сделать. Вот если ты даешь как бы высокое качество и высокую цену, то этот продукт будут брать. Если ты даешь низкое качество, высокую цену, его не будут брать, как ни крути. Если ты даешь высокое качество и низкую цену, тебе невыгодно будет. Все должно сойтись. Ровно. Понимаешь? И то также в маркетинге, там, допустим. Если ты делаешь крутой маркетинг, но у тебя хреновый продукт, то как бы дело не пойдет. Да? Если ты делаешь крутой продукт, но у тебя хреновый маркетинг, тоже не пойдет, потому что об этом могут не узнать. Да? Но это сейчас мы не про кофе говорим. Да. А если ты делаешь крутой продукт и крутой маркетинг, то есть больше шансов на успех. Қазір Шымкентте қанша глобал бар примерно? Уже 80-ге жеткен шығар. 80 глобал. Большинство здесь же, да. Базар жоқ. 80 глобал. Қазір кәдімгідей байқаймын ғой, мен де көп барамын да глобалдарға. Таксистер де күніге азанда бір кофе алып алады. Үлкен апалар, аталар отырады. Андай прям күшті картина ше, Шымкентте ондайды көруді. Негізі кофейнялардың көп болған сол жағынан жақсы сияқты, потому что адамдар бір-бірімен көбірек жолығып, әңгіме айтып, әртүрлі заттарды обсуждать етеді. И көп байқайтыным сол кофейняларда нелер отырады, айтишниктар, новый стартаперлар ше, байқасаң. Да. Потому что оларда отыратын жер жоқ та, офис арендовать ететін десе. Дұрыс қой, енді бір ресторанға баратын болсаң, сен по меню заказ беруің керек, тамақ алуың керек. Потом көп отырып қалсаң, еще там на тебя косо будут смотреть, а в кофейне такого нету. Ты там, да, кофейня это енді қазір мақтай береміз біздің сферада. Мақтаймыз, глобал. В Америке так говорят, да, что кофейня тема уникальна, что в очереди за кофе можно встретить таксиста и миллиардера. Сіздер негізі фрилансерлерге нормально қарайсыздар ма? Которые бір кофе алып, кешке дейін отыратындар болады. Да, нормально, конечно. Өйткені бізде 60% бізден келіп алатындар это все с собой забирают. Да? Вот. А фрилансеры, они наоборот массовку нам создают. Мы вообще мы даже рады, потому что ты всегда хочешь заходить в то заведение, где много людей. Людей много. Смело глобалға барып отыра беріңдер, короче. Любой рұқсат берді. Отыра беріңдер. Официально заявляю. Сол. Не, правильно же? Кинодан бұрын айтпақшы не бар? Шымкент жайлы. Не ойлайсыз өзіңіз жалпы? Осы жақта туылып өскенсіз. Потенциал жайлы. Потому что мен қазір соңғы кездері байқап отырмын да. Шымкент өте жақсы қарқынды дамып келе жатыр прям. Басқа қалалармен салыстырғанда ше. И менің представлением бойынша бір где-то 5-10 жылдың ішінде Шымкент номер 1 болатын сияқты ощущение бар. Нет, конечно. Не так бы, давайте быть реалистами, да. Мы, конечно, все любим. Мен Шымкентті қатты жақсы көремін. Жоқ, ну, егер Алматы мен Астана алатын болсақ, ну, они очень хорошо развиваются. Да. Я жил в Астане, я часто бываю в Алмате, и там, конечно, как бы
все по-другому, там другие масштабы просто, не те, которые есть в Шымкенте. Шымкент, он это как ни крути, насколько бы здесь народу много не было бы, это все равно маленький город. То есть здесь там не сосредоточен большой бизнес, да, и, конечно, инвестиции намного меньше. Все измеряется инвестициями, да, в любой город, да. Здесь не такие большие инвестиции, но как бы по ощущениям, в принципе, для жизни здесь есть все. Здесь сейчас строят большой аэропорт международный, ну, уже такой по международным стандартам, достойный аэропорт, да. У нас здесь и природа хорошая. И новый ЖК сейчас строят. Новый жилой комплекс, районы, хороший аким. Все делает для народа. Мы видим это. Вот это как бы из плюсов, да. Из минусов, я думаю, что вот июль и август в пик жары здесь очень жарко. Очень это жарко, как бы супер жарко. Раньше, кстати, вот не так жарко было почему-то. Сейчас вот шильдик кездерінде это слишком как бы этот. Что еще? Зимой жутко холодно, да, бывает. Ну, это как бы, ладно, нормально. Вот. Конечно, это, наверное, если сюда вдруг вот в ближайшее время пойдут большие инвестиции, да, ну, по каким-то, я не знаю, по каким даже причинам это может быть, там, может быть, логистическим каким-то хабом мы станем для, ну это как бы не высоковероятно, но возможно, да. И тогда, как бы, да, вот уже можно будет говорить о других масштабах. Пока что это как бы небольшой все равно городок, даже если назвали мегаполисом, даже если у нас тут 1 миллион человек живет, то все равно мы как бы там в финансовом плане не такие большие, да, как Алматы, Астана. Это просто я еще раз говорю, да, я там жил, я знаю, что там объемы инвестиций совсем другие, чем здесь. Вот. Но, тем не менее, я думаю, что любой город строят люди. Если наши талантливые ребята не будут разъезжаться, потому что наше поколение и предыдущее поколение, они все разъезжались. Они все уезжали в Алмату, в Астану, кто-то за границу уезжал. Вот. Я сам в свое время уехал, сейчас просто вернулся. Не супер талантливый, да, то есть там Астана, Шымкент, никто ничего не почувствовал от того, что я там был или тут был. Но тем не менее, если молодые ребята интересные, креативные, они будут здесь оставаться и что-то делать, что-то строить, то, конечно, это будет классный город для жизни. Бұйырса істейміз де. Құдай қаласа. Мен көшейін де. Не, қандай кино көрген ұнайды сізге? Какие жанры? Кино көресіз ба? Кино көрем, да, вот последний фильм, который я посмотрел, Netflix'тың этот Rebel Rich деген киносы, там по рекомендациям. Очень интересный фильм такой. В целом, маған мотивация беретін кино ұнай ма? Не то, чтобы мотивация берет. Основатель деген сияқты, Волк с Уолл-стрит. Волк с Уолл-стрит я даже не досмотрел, по-моему. Джо, онда кинолар ұнамайды. Маған вот, знаешь, какие фильмы нравятся? Вот такие про какие-то просветительные, типа там «Маленький Будда» или там «Облачный атлас» или там «Я начало». Такие не особо популярные фильмы, но они такие очень интересные, короче. Смысл того керек десең. Да. Там. А по книгам? По книгам я люблю художественную литературу. Вот последнюю книгу, которую я прочитал, это «Вокруг света за 80 дней». И бизнес-книги я особо не читаю, потому что там ответов на те вопросы, которые у меня есть, их все равно там нету. А қаяқтан табасыз ответы? Жоқ, бизнес деген ол как бы қиын нәрсе емес. Бизнес деген ол купил дешевле, продал дороже. Это и есть бизнес. Все. Это основной смысл. Это мы понимаем. А все, что уже дальше закручивается, становится сложным, это уже не как бы забота предпринимателя или бизнесмена, это забота тех людей, которых он нанимает. Как бы и в каждой сфере свой профессионал, в финансах свой профессионал, в бухгалтерии свой профессионал, в рекрутинге, в HR свой профессионал. Бәрінен, короче, шұқыланып ізденіп кету особо не надо. Не надо, да. Зачем углубляться там в то, что не нужно, да, то, что не ты будешь все равно делать. Конечно, надо знать, оттуда-отсюда по чуть-чуть надо знать. Ну, это как бы для этого прям тысячу книг читать не нужно. Можно
Просто надо читать то, что тебе нравится. Ну, мне не нравится бизнес-литература почему-то. Мне нравится такая художественная литература. Мне нравятся романы. Там. Бір кітап посоветуйте, который всем надо прочитать, особенно жастарға. Ну, ондай универсальный Не, кітап. Енді осы универсальные, конечно, книги есть, которые там об этом, наверное, не стоит говорить, и так все знают. А вот, ну, конечно, по интересам, да, допустим, вот если ты хочешь стать предпринимателем, я бы прочитал бы книгу «Атлант расправил плечи». Там 3 тома, она вначале начинается нудно, но потом она закручивается, и интересная книга становится. Если там, если человек работает над своим эмоциональным интеллектом, я бы порекомендовал книгу там «Крестный отец», да, там очень такой, там, тонкая психология людей раскрывается. Вот. Потом, ну, кто любит приключения, я бы вот посоветовал бы там Робинзон Крузо, «Вокруг света за 80 дней». Кто любит романы про любовь там и так далее, я бы посоветовал там «Маленького принца», допустим. Там, ну, сондай кітаптар енді мировой бестселлерлер ғой. Прикольно. Анау недавно услышал одну фразу, короче, типа какой-то классик там Шекспирді ма, Пушкинді ма біреуді айтқан, типа маған біреу айтты да, маған ұнамады депті да. Тут ваше мнение не... эта книга до вас понравилась стольким людям, что ваше мнение тут не имеет никакого значения деген нәрсе бар да, там. Поэтому, когда говорят, ой, это там, анау фигня, мынау фигня дегенде, как бы, когда много людей, много умов это оценили, то значит они не зря это оценили. Так что «Атлант расправил плечи» оқыңдар десе. Если хотите стать предпринимателем. Ұнамаса да оқыңдар. Да. В целом, вот еще у вас вопросы есть? Все. Бүгін бізбен болған Аят Азимов, өте қатты сыйлайтын кісілердің бірі. Біздің көрермендерге что-нибудь скажете напоследок? Не перематывайте наш подкаст, послушайте, может, что-то полезное для себя возьмете. Или не отключайте на полпути. Да. Каналға тіркеліп кетіңіздер, астына комментарий жазыңыздар, келесі қонақ қылып кімді шақырсақ деген ойларыңыз, пікірлеріңіз болса жазыңыздар. Мен бір дұрыс қоймаған сұрақтар болса, не болса кешірім сұраймыз, потому что это первый раз, бірінші рет көріп жатырық, тестово. Егер де ұнап жататын болса, ары қарай жалғастыратын боламыз. Сіздермен болған Нұрбол Қалдыбек и Аят Азимов. Барлықтарыңызға пока.